Бәріңізге сәлем! Бүгін біздер сиқырлы қағазға сурет салу арқылы әртүрлі мобтарды шығардық. Егер сізге қызық болса, онда видеоны жалғастырыңыз. Мәссаған, мынаны қараңыздар, екеуі төбелесіп жатыр. Ема, прикинь, достар, үш басты дракон шықты. Ал мінекей, короче, біздер өзіміздің суретімізді салып бастайын деп жатырмыз. Короче, қолымызға осындай сурет салатын құралымызды алып алдық. Біз қазір енді мына жерге не салсақ, артымыздан сол зат пайда болады. Короче, давайте мен қазір өзімнің қиялымнан бірдеңелер салып көрейін. Так, примерно мен осындай бір дракончик салғым келіп тұр. Ол дракончикті салу үшін былай, былай саламыз да, бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп дракончиктің басын саламыз. Короче, примерно ұқсап жатырса, короче, айтып отырыңыздар. И мынау дракончиктің бір қолы, короче, менің қиялымдағы дракончиктің бір қолы, короче, мынау былай артқы құйрығы. Так, сары түсті аламыз да, а, жоқ, оранжевый түсті, давай морковный цветті алып, былай айырларын істейміз. Дракончиктің айырлары вот осындай. И, короче, мына жағында дракончиктің бір қалқан болады, мына жақта бір, давай, қылыш болсын. Короче, біздер андай жауынгер дракончик істейік та, иә, жауынгер дракончик істесек, нормально болатын сияқты, по идее. Так, примерно Капитан Америка сияқты көкпен бояп қояйын. Ну, енді менің қиялымнан шыққан нәрсе ғой, короче. Так, мына жерге бүйтіп аузын саламыз, сосын бүйтіп бір көзін салып жіберейік та. Ема, четко, четко, не деген дракончик мынау! Так, былай, былай, хоп, хоп деп әдемілетіп бояп жіберейік. Все, по идее, нормально сияқты, менің ойымша, нормально сияқты, менің ойымша. Так, бұған енді драгон деп жазуымыз, дракон деп жазып қояйықшы, дракон. Так, все нормально ғой да. Мінекей, біздер өзіміздің драконымызды салдық. Енді давай, мына дракон тіріле ме екен, көрейік. Ал, бір, екі, үш! Ема, мынаны қараңыздар! Емать, офигеть! Да ну, Гүлбану, мына қараңыздар, дәу дракон шыққан ғой. Ема, мен салғандай қалқаны бар екен, еще қылышы бар. Так, мына суретті қараңыздар и мына драконды қараңыздар. Ұқсай ма примерно? Иә, натуре ұқсайды ғой, иә, примерно. Ема, мынаны қараңыздар. Мәссаған, не деген керемет! Ал, достар, мына жаққа, екінші жаққа біздер мына драконның қарсыласы болып төбелесетін бір басқа бір зат салатын боламыз. Ендеше, давай, кеттік, бірге салайық. Ал, кеттік, бір, екі, хоп! Мына жерге өзіміздің қара ақ парағымызды қойдық. Хоп, ана, давайте мен қазір енді бір сұр түспен бір робот салғым келіп тұр. Короче, давай былай бір робот сияқты бірдеңелер салайық. Осылай бүйтіп төрт бұрышты қыламыз. Хоп, ана, осындай денесі болады, короче. Так, қара түсті аламыз да, былай мынау қолы болады, короче, мына қолы мынандай болады. Типа осындай қолы болады, короче. И мына жерде пушкасы болады, осындай екі пушкасы болады, короче. Былай примерно мүйізі болсын да, екі мүйізі болса, нормально сияқты ғой. И аяғын сала салайық осылай. И мынау, короче, осылай, оп, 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 ана, хоп, ана, нормально робот шыққан сияқты ғой да. Так, ішін былай қара, так, ішін былай сұрға бояп тастай салайық. Хоп, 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 хоп! Мәссаған, не деген робот, ә, не деген робот! Роботтың көзі примерно осындай бола ма еді? Так, аузы осылай ғой да. Ну, по идее, нормально сияқты. Ортасына бүйтіп сызықтар бірдеңе қоя салайық. Давай, кеттік, все, онда біздерде мынау болды. Так, бұған біздер робот деп жазып қоямыз. Все, міне, біздің роботымыз дайын. Давай, бұны енді тірілтеміз. Давай, бір, екі, үш! Мәссаған, достар, мынаны қараңыздар! Роботтың робот пайда болды бізде, мына драконның қарсыласы. Мынаны қараңыздар, ема, робот примерно мен салғандай шыққан ғой, прикинь. Ну, нормально енді, так себе болады. Так, давай, екеуін бізге енді төбелестіру керек. Давай, бергендер, жақындаңдар бір біріңе как она есть. Давай, давай, жүріңдер, хоп, давай, давай, хоп, давай, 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 жүгір, жүр, мына жаққа, жүр, төбелес, жүр, төбелесіңдер екеуің. Мәссаған, мынаны қараңыздар, екеуі төбелесіп жатыр. Давай, давай, до конца! Ал, робот, саған сенемін. Ема, мынаны қараңыздар, бірдеңе атқылап жатыр. Так, так, алыстан қарайық. Ей, ой, черт! Так, короче, мына роботқа екінші шанс бердім. Давай, енді мен саған до конца болеть етемін. Давай, давай, робот! Мәссаған, мына дракончигің мықты ғой, ей. Мана өзінің қылышымен мынаны кәдімгідей айырып тастады, базар жоқ. Не деген мықты дракония, базар жоқ, мойындадым мен сені. Так, короче, достар, мінекей, біздер өзіміздің екі суретімізді салып, екі қарсыласымызды төбелестірдік. Бізде жеңіске жеткен осы дракон болды. Мына дәу робот бола ма деп едім, бірақ кішкентай робот болып қалды. Так что мына дракончик бізде мына роботтың бір жерін айырып кетті ғой, в общем. Ал енді, мінекей, біздер өзіміздің екінші Қарсыласымызға кеттік. Давайте біздер енді басқа да бір суреттер салып көрейік. Мен, мысалы, бір қиялымнан бір дерзкий сурет пайда болып тұр. Короче, осындай, мынандай бір жұлдыз сияқты бірдеңелер саламыз. И осы жұлдыздың, короче, дәл ортасын былай қоршап тұрған бір дәу, бір дәу басты неме қояйын. Жақсы. Так, мына жаққа біздер былай бүйтіп, былай қол істейміз. И осы қолдан біздерде осындай қолдан ауыз пайда болады. Короче, қазір енді сурет біткесін көресіздер менің қиялымдағы суретті, примерно қалай болатынын. Так, былай саламыз, былай саламыз. Типа мынау, мына аппақ, типа мынау аузы, мынау типа көздері. Так, былай дұрыстап салып тастайыншы осылай. Все нормально. И біздер, короче, үш басты айдаһар сияқты бірдеңе істейін тұрық қой. В общем, мынау бір басы. Так, так, мынау екі басы и мынау дәу болып үшінші басы ғой, короче. Так, мынаның бәрін бояп тастайын қазір мен, сосын әдемі етіп көздерін салатын боламын. Мысалы, мынау біздерде мынау тісі болсын. И мынау, короче, так, давай мына жерге тағы бір тісін салайық. И типа ауызы ғой, мына ортасындағы ауызы. И мына жерге дәу мынандай көзі болады осындай. Ема, мынандай дәу көзі болады, короче, осындай. Ема, мынау кәдімгідей айдаһар сияқты ғой, иә, примерно. Так, сосын мына шеттерін былай типа бояп жіберейін, иә, үш басты айдаһар екені көрініп тұру үшін, чтобы. Так, былай, былай бояп жібермеймін ба, да? Сол кезде әдемі болатын сияқты менің ойымша. Ну енді, так, әдемі болу керек қой, по идее, үш басты айдаһар болғасын. Хоп, әдемі етіп бояп жібереміз осылай, іштерін бүйтіп қап қара қылып бояп тастаймыз. Так, хоп, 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 мінекей. Мәссаған, не деген айдаһар е мынау! Так, ал достар, келесі бөлімде қандай суреттер салайын, соны комментке жазып кетіңіздер. Мынау ауызы осындай, мынау да типа осындай ауызы ғой, короче. Ема. Так, ендігі қалғаны осы ішкі құрылысын бояп тастайын, мынау ортасындағы. Хоп, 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 міне, жұлдыз осылай болып тұрады. Так, енді бұл, короче, үш басты айдаһар ғой да, үш басты дракон дейміз бұған. Так, міне, үш басты драконды істедік. Енді бұл шыға ма екен, көрейікші. Ал, бір, екі, үш. Ема, прикинь, достар, үш басты дракон шықты. Тіпті мына қолдарыңыз, қараңдаршы, қолдары мен айтқандай ауыз бар қолдарында. Ё-моё, ортасында жұлдыздары бар. Мәссаған, не деген керемет! Е, так, қайсы, қарап көрейінші. Давай, бері қарата келші, братишка. Мынау неге далаға шыққысы келіп тұр? Далаға шықпайсың. Қазір мен сенің қарсыласыңды салып беремін, сен сонымен төбелесесің, окей, түсіндің ба? Так, мәссаған, мына қараңыздар, кәдімгідей ұшып жүре алады, базар жоқ. Не деген дракон деме, базар жоқ. Ал келесі суретіміз, короче, біздің. Так, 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 не салсақ болады екен келесі суретке? Так, жақсы, бір осындай бас салайын. Так, осындай бір бас салдым. Мынау бір какой-то бір мүйіз болсын, екі жаққа кеткен бір бұғы сияқты ма, бірдеңе салғым келіп тұр мен че-то ше. Мынаған қарсылас болатын бір гигант сиреноголовый сияқты біреу салғым келіп тұр. Или, так, мынау жақсы ауыз бола қойсын мынау. Давай, дәу ауызы болсын да, короче. И мынау ауыздың сыртын осылай бояп қояйық, короче, чтобы аузы екені көріну үшін. Так, хоп, хоп, мәссаған, далада жаңбыр жауып кетті ғой кәдімгідей. Так, мынау дәу денесі болсын, короче. Ема, мынау примерно аю сияқты болайын деп тұр ғой да. Примерно бояй салайық осылай, нормально. Так, осындай құйрығы болсын, дәу иттікіндей. И аяқтары мынау, қолдары осылай дәу болсын, короче. Қолдары екі жағына дейін кәдімгі шығып тұратын дәу қол болса, керемет емес па, да? Все, по идее, мынау баратын сияқты. Так, ортасында бүйтіп бірдеңелер істей салайын. Все нормально, примерно болады біздің нені, аюға, короче. Бұған біздер, короче, медведь деп жазып қояйық. Все, біздің медведь дайын болды. Мынаған қарсылас. Давай, бір, екі, үш. Так, мәссаған, достар, мінекей, біздің медведіміз пайда болды. Дәу аю секілді бір мутант па? Мә, артында осындай мынандай нелер бар екен, е, құйрық сияқты. Мә, қалай айтады, мынандай, в общем, шаштары бар екен. Так, біздің дракон қайда? Е, дракон, бері біздің медведьпен төбелес, как она есть. Давай, келіңдер, екеуің разнос шығыңдаршы, конкретно кім ұтады екен. Давай, давай, төбелесіңдер, ей. Так, достар, мына екеуі дейтін бір бірімен төбелескісі келіп тұрған жоқ. Так что мен бұлармен өзім төбелесетін боламын. Давай, давай, бері келіңдер, ей, бері кел, дракончик. Хоп, міне саған. Так, маған шабуылдай ма екен бұлар? Сол маған қызық болып тұр. Так, шабуылдайтын шығар да. Бері келші, давай. Походу, шабуылдамайтын сияқты ғой маған. Ей, ах, ё-моё, айбай, мынау маған шабуылдап жатыр. Кете бар. Ах, жоқ, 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 кет, бар, кет, кет, ешак бас. Ема, шабуылдағанын көрдіңіздер ма? Ема, жақындап қалды маған. Құры бар, мә саған. Айбай, мә саған. Достар, мынаны қараңыздар, көрдіңіздер ма? Мына дракончик өте мықты екен. Еба, мына заттардың бәрін мен жинап алайын. Так, бұлар түкке де керек емес болып қалды. Так, короче, бүгінгі бөлімде біздерде осындай керемет, керемет, дерзко, дерзко заттар шықты. Бұған енді лайк басып қойыңыздар. Ё-моё, мына жақта нелер қаптап кетті? Базар жоқ, мыналар немене бәле өздері? Так, бүгін біздер осындай медведь салдық. Примерно менің суретіме ұқсайды екен да. Осындай дракончик салдық, мынандай, бұл да ұқсайды примерно. Бағанағыдай роботтар салдық. Сосын осындай дракон салдық, короче. Так, в общем, достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздерге ұнаса, лайктарыңызды басыңыздар, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Келесі бөлімде кездескенше сау саламатта болыңыздар.